Алматыда күніне 5 адам өлім аузынан аман қалады. Жұртта жалдан арашалап жүрген құтқарушылар осындай мәлімет келтірді. Бүгін олар ашық есік күнін өткізіп, оқушыларға қауіпсіздік ережелерін түсіндірді. Қозғалмалы патрульді құтқару экипажының қызметі жұртқа ауадай қажет. Бұл қызметке тек шапшаң ойлайтын әрі қимылы ширақ қайсар жігіттер таңдалынып алынады. Орташа есеп бойынша 3 адамнан құралған бригада күніне кем дегенде 5 адамды өлім аузынан арашалап қалады екен. Жәбірленушілердің дені жол апатына түседі, немесе өрт кезінде жалының ортасында қалып қояды. Тәулігіне жаңағы 25-30 выезд болады қаланың ішіндегі. Оның 5-еуі деп айтсақ артық болмайды, адам өміріне қауіпті деп есептеледі. Көбінесе Алматы қаласында қарт адамдар үйінде жалғыз тұратын қарт адамдар көп. Олардың барлығы жаңа медициналық көмекке мұқтаж болғандықтан сол дәрігерлеріміз шақырып келгенмен өз бетімен есігін аша алмай, кіре алмай қалатын жағдайлар болады. Дүниежүзілік азаматтық қорғау күніне орай алматылық құтқарушылар ашық есік күнін өткізді. Іс-шара барысында оқушылар апаттың түрімен танысып, өз өмірін қалай арашалау керектігін үйренді. Держимся за ножки стола, чтобы закрепить. Закрываем голову. Жыл сайын осындай оқу жаттығулардан 15 мыңнан аса алматылық төтенше жағдай кезінде қалай қорғанып, өзгелердің өмірін сақтау керектігі жөнінде дәріс алады екен. Алайда бұл шеге емес. Себебі қаламызда газ бен электр плитасын қосып, үйін бекітіп тастап кететін жауапсыз тұрғындар жетерлік. Десе де мегаполис халқы еліміздің өзге өңір тұрғындарына қарағанда сауаттырақ, дейді мамандар. Басқа қалалармен салыстырғанда Алматы қаласының халқының осы төтенше жағдайларға ден қоюға байланысты сауаттылығы анағұрлым жоғары деп есептеймін. Себебі бізде Алматыда осы жер сілкінісіне байланысты, селге байланысты 3 айда бір рет оқу жаттығулар өтеді. Басқа қалаларда бұнда өтпейді. Қалалық құтқару қызметінің 109 түймешесіне күніне көмек сұрап, мыңға жуық тұрғын хабарласады екен. Сондай ақ өткен жылы 9000-нан аса тұрғын түрлі жағдайға тап болып, білікті мамандардың көмегіне жүгініпті. Арай Айып, Нұрлан Қуанышев, Алматы телеарнасы.